16 жасқа дейінгі көрермендерге ата аналармен бірге көруге алейкум көрермен асыл тікелей эфирінде маңызды мәселе қазір көптеген дамыған елдермен, дамушы елдерді исламдық қаржыландыру жүйесі қызықтырады оларды исламдық банкинг исламдық құнды қағаздар исламдық инвестициялардың артықшылықтары қызықтырады екен демек бұл біздің еліміз үшінде пайдалы деген сөз жалпы исламдық қаржыландыруға қалай ие болуға болады және оның түрлері қандай дәл осы сауалдардың төңірегінде бүгін студияда әңгіме өрбітеміз мейманмен таныс болыңыздар думан нұрбаев аль сакр финанс исламдық қаржылық компаниясының басқарушы директоры алейкум. қош келдіңіз студиямызға жалпы ә, мынадай бір сауылдан бастайықшы ә, біздің елімізде исламдық ә, қаржыландыру деген терминді өзі бұрын естімейтінбіз иә бұрындары болған жоқ кейінгі жылдары бір естуімізше ә, білуімізше үлкен қарқынмен жұмыс істеп жатыр деп айтылады жалпы исламдық ә, қаржылан өз аузыңыздан естігімізге келіп отыр исламдық қаржыландырудың қазақстандағы қазіргі жағдайы қалай енді бұл тек қана қазақстанда емес жалпы дүние жүзінде исламдық қаржылық жүйе өте бір ә, жаңадан қалыптасып жаңадан өзінің бір үрдісін алып атқан мәселе сондай бір ә, жүйе ресми түрде ә, жаңа тарихты қарайтын болсақ екі мың а мың жылдардан бастап осы мысыр жақтан араб елдері жақтан бірінші рет ә, ресми тіркеліп сол кезден бастап ақырындап дамып келе жатқан өзінің бір ерекше жолымен келе жатқан сондай бір жүйе қазақстанда құх, бұның әңгімесі 2000 жылдардың басында басталған болатын сөйтіп 2009 мың жылы алғаш рет тмд ның төңірегінде тек қана қазақстан емес алғаш рет осы ислам банкингі және банктік қызметтер туралы ө, ресми заң қабылданды сол ендігі жерде сол банктің исламдық банктердің жұмысы арнай осы заңмен реттеліп ө, қазақстандағы әсіресе ә, бизнес клиенттеріне жеке тұлғаларға болсын ә, исламдық қаржылық қызметтерді көрсетуге рұқсат берілді ә, қазіргі кезде ә, егер оның жағдайын атайтын болсақ содан бері ә, ә, бір ресми исламдық банкі ашылды ә, менің білуімше қазір екінші исламдық банкі жақын арада тіркелді Үху. ә, және тағы да ы ә, бір екі қаржылық ұйым осы исламдық шариғатқа сәйкес қаржылық қызметтерді көрсетуге өзінің бір ойын немесе ниетін көрсетіп көрсетіпватыр деп естуіміз бар ендігі жерде мына ә, президент жарлығымен астанада ашылған халықаралық астана қаржылық орталығы бар соның аясында да исламдық даму ерекше бір сондай орында тұр сондықтан да соның барын есептеп келетін болсақ жалпы тмд бұрынғы кеңес одағының одағы елдерінің арасында қазақстан бұл жерде алғашқы орында тұр десек болады жалпы президенттің өзі осы исламдық қаржыландыру туралы ә, көп айтты содан бергі нәтижелер көңіл қуантарлық қой иә қазір жоқ емес бар жоқ емес бар әрине ә, елбасымыздың осындай алдыға қойған мақсаттарына байланысты Ә, бүкіл қаржылық сектор ә, бүкіл ә, сәйкес министрліктер үкімет ә, осыған үлкен жұмыс атқарды соның нәтижесінде қазір жаңағы айтып кеткен мен исламдық ұйымдар ашылып жұмыс істеп жатыр ә, былай дүниежүзілік ә, исламдық қаржы нарығын алатын болсақ сол ә, қаржы нарығында исламдық қаржы нарығында қазақстан ә, ә, белді мүше деп айта аламыз сол жерде өзінің ұң, қосқан үлесі де бар қазіргі кезде көптеген исламдық халықаралық ұйымдар бізге көңіл аударыпжатыр қазақстанда жұмыс істегісі келіп жатыр, ол да оның бірден бір белгісі осы халықаралық болып жатқан әртүрлі көрмелер исламдық қаржы көрмелері деп аталады немесе соның төңірегіндегі форумдар жиналыстар міндетті түрде біздің елден ол жаққа мүшелер барады қатысады сондықтан да сондай бір қуантарлық жағдай бар үшінелері. исламдық қаржы көрмелері дегенді тарқатып айтып отырсыз исламдық қаржы көрмелері деп енді ол жалпы айтылған сөз мысалы ә, егер бір төрт бес ә, исламдық қаржылық банк немесе төрт бес ел жиналатын болса жаңағы өздерінің дамуы туралы ерекше бір көрсететін қызметтері туралы немесе басқа бір инновациялар туралы айтатын сондай бір форум деп айтуға болады ол Сонда көрме деп аталады негізгі түсінікті рахмет жауабыңызға құрметті көрермен егер ә, қояр сауалдарыңыз болып жататын болса сіздер тікелей эфирдесіздер телефон көрсетілген хабарласып өз сауалдарыңызды жолдауларыңызға болады енді мынау ә, мұсылман елдерінің инвесторлары исламдық заңдарға сәйкес ә, келмейтін бір жобаларды қаржыландырмайды деп айтып жатамыз иә жалпы бұл, бұл қандай жобалар деген төңіректе айтып өтсек жалпы ең басында мынандай бір анықтама беріп жіберейік ә, көрермендер біліп жүрсін бұқара халық кішкене танып қалсын исламдық қаржы деген біріншіден ол бір аспаннан түсе салған бір ерекше топ етіп түсе салған нәрсе емес ол ә, осы біздің дінімізде ә, ә, шариғаттардың қағидаттарына сәйкес асырылатын адамдардың арасына қаржылық қарым қатынастар сол қаржылық қарым қатынастар енді қазіргі уақытта ол қаржылық қарым қатынастар мына дәстүрлі банктердің тарапынан дәстүрлі қаржылық компаниялардың тарапынан өте мықты дамыған олардың көрсететін қызметтерінің де сапасы жоғары қызмет ә, көрсететін қызметтерінің түрі де өте көп соған ә, сәйкес ә, шариғатқа сәйкес соның арасына қызметтер исламдық қаржы болып танылады шариғатта демек Ә, жалпы дәстүрлі қаржыға қойылатын дәстүрлі қаржылық қатынастарға қойылатын өзінің бір шектеулері бар сол шектеулерге ә, сол ә, шектеулерге сәйкес келетін сол шектеулерден асып түспейтін қаржылық қатынастар исламдық қаржы деп аталады соған сәйкес ол тек қана ақша берудің жолы ғана емес сіз айтпақшы ол және қаржыландыратын жобаларда және қаржыландыруға болмайтын жобаларда кіріп жатыр сода жатыр мәселе иә сондықтан да жаңағы сіз айтпақшы ұм, мысалы шариғатта тиім салынған жобалар бизнес түрі ұм, болсын ұ, мысалы ойын құмар ыыы ә, сондай бір казино сияқты бір мекемелер немесе оның іске асыратын қызметтері оған шектеу салынған әрине ә, білеміз арақ шарап жасау немесе арақ шарапты өкінішке орай өзінің қонақтарына ұсынатын сондай кафе барлар заводтар Ұғым. фабрикалар оларды болмайды екіншіден ә, үшіншіден енді білеміз жаңа ғана темекі ә, наркотик немесе қару жарақ жасайтын сондай өндірістер сол сол сияқты сфералар шариғатта ыы ә, солар жөнінде өте мықты айтылған өте ә, нақты айтылған қаржылық қарым қатынас жасауға олармен өкінішке орай болмайды сондықтан да жаңа сіз айтпақшы ислам банктері немесе исламдық қаржылық ұйымдары осы шариғатқа сәйкес келмейтін сфераларға бизнес түрлеріне өзінің қызметтерін көрсетпейді оны енді ө, жаңағы нормаларға сәйкес келмейтін жалпы қалай тек, қалай тексереді бұл сферада енді ы ә, кез келген жоба келген кезде немесе кез келген ыыыы ә, бір ө, жоқ жаңағы бармақ басты көз қысты деген сияқты нәрсе болып кетуі мүмкін ба дегенй бұл де басқа енді, бір жобалар деген сияқты енді қараңыз мысалы егер жалпы алатын болсақ кез келген ислам банкі өзінің тарапынан немесе исламдық қаржылық ұйым өзінің тарапынан ә, заң бойынша шариғаттық кеңеспен ә, шариғаттық аудитпеныы ба, ә, бақылау астында жүреді сондықтан да ә, кез келген жоба сол қаржыландыруға келген жоба шариғатқа сәйкес сәйкес еместігі туралы осы шариғат кеңесімен соның сараптауынан өтеді соның сараптауынан өтіп барып қана ары оның инструменттері қандай үлгіде беріледі деген сияқты мәселелер кеңталған сіз айтып жатқан мәселе мысалы егер біреу келіп арақ шараптың заводын ашамын соған маған исламдық қаржы бер десеңіз ол әрине мүмкін емес шаруа немесе мен барып ертең темекі жасаймын немесе бір казино ашқым келеді казиноға ұқсас басқа да бір қызметтерді көрсеткім келеді деген жобалар ең басынан бастап ө, той тойтарыс салады деген әңгіме ғой yeah. сонда сіздерге ә, бір нақты бір бүйткен қадамдарын структураларын айтып өтейікші сіздерге бизнес жоспар әкеледі иә бірінші басында жалпы осы осы жоба ары қарай қалай жүреді мысалы бір адамның жақсы бір ә, жобасы бар болашақта үлкен кәсіпкер болғысы келеді барлық исламдық жаңағы нормаларға сәйкес ә, сол сіздерге келді мысалы жалпы осы секторға келді Ү -ү ә, жалпы былай ғой қазақстандағы жалпы исламдық емес жалпы алған кездегі банктік жүйесі осы тмд ның арасында ең дамыған ең инфрақұрылымы мықты ең ә, жаңағы тәуекелдерді басқару жағынан ең мықты ең алда келе жатқан жүйелердің бірі деп есептеледі сондықтан да Ә, исламдық қаржылық ұйымдар исламдық банктер болсын исламдық қаржылық компаниялар болсын сақтандыру болсын басқа да басқа да мекемелер осы тәуекелдерді сараптауға келген кезде ә, дәстүрлі банктерден еш айырмашылығы жоқ өйткені олардың осы тәуекелдерді сараптау ә, жүйесі өте мықты демек ә, сіз кез келген банкке келген сияқты өзіңіз мысалы ә, бизнес жобаңызбен болсын басқасымен болсын ә, қаржылық жағы Ө, заңды заңдылық жағы болсын тәуекел жағы болсын тура солай реттеліп тура солай сарапталады сондықтан да ол ә, жалпы ә, исламдық қаржы келе салып ә, маған мынаған керек ә, екен алла ризашылығына ақша беріңіз деп ол бере салатын әңгіме емес сіз қар, ең біріншіден сіз қаржылық ұйымға келдіңіз қаржылық ұйымда ұйымның талаптарына сәйкес барлық сіздің құжаттарыңыз барлық сіздің бизнес жобаларыңыз басқа да егер қосымша талаптар болса ол біріншіден сәйкес келу керек одан кейін барып сізге берілетін қаржының түрі оның соммасы оның үлгісі басқа басқа содан кейін барып талқыланады сондықтан да көптеген өте орынды сұрақ көптеген азаматтар бауырларымыздың арасында бір кішкене түсінбеушілік бар екен осы исламдық қаржы деген ол бір тегін қаржы екен исламдық қаржы деген ол бір қайырымдылыққа ұқсас бір шаруа екен деген сияқты кез келген банк о, осы теріс жаңағы түсініктерді айтайықшы та... біріншіден теріс түсініктер былай ислам қаржысы тегін деп есептеледі ол, ол оның пайыздық үстемесі жаңағы риба демекші ол жоқ демек ол тегін дейді ол олай емес исламдық қаржылық ұйым ол о бастан өзінің алдына шариғат қағидаттарына сәйкес пайда табуға негізделген соған ұмтылған ұйым кез келген банк сияқты мысалы үшін ол қайырымдылық қор емес ол бір а, оның табыс табуының жолдары басқа болуы мүмкін Үмі. табысты жаңағы ә, көруінің немесе сол клиентпен қарым қатынасының ә, жолы басқа болуы мүмкін дәстүрлі банкке қарағанда екіншіден ә, тағы да бір ә, сондай бір қисық ұғымдар бар исламдық қаржылық ә, жүйе тек қана мұсылмандарға арналған дейді ол ол да рас емес ол да рас емес мысалы оған өте бір жақсы мысал ретінде мына европадағы өте ірі германияда болсын англияда болсын ә, көптеген ірі банктер ірі банктердің ә, исламдық бөлімшелері сол мемлекеттерде кәдімгі халықпен жұмыс істейді олардың жартысынан көбі десек ис, ә, исламды ә, исламдық дінде емес адамдар ислами сондықтан да бұл тек қана жаңағы шахадасын айтып немесе мұсылман танылған адамдарға ғана арналған қаржы деген ол теріс ұғы қате түсінік үшіншіден үшіншіден исламдық жаңа қаржылық компаниялардан қарыз алатын немесе банктерден қарыз алатын болсаң ол қарызды бермеуге де болады өйткені олар жаңағы айыппұл төлеткізбейді деген әңгіме екен да ол енді сондай да бір түсінік бар иә өкінішке орай ға. өкінішке орай ол тек қана ә, қате түсінік емес ол өте жаман түсінік деп айтар едім да өйткені бұндай ынталандыру ол кері ынталандыру болып есептеледі да ол, ол қарыз алдым қарызымды бермедім ә, бермесем маған ештеңке қылмайды деген мәселе ғой а, исламдық қаржылық компаниялардың банктар ә, банктердің тәуекелдерді басқару жүйесі тәуекелдерді басқару жүйесі ға. Ға дәстүрлі банктермен бірдей одан кем түспейді өйткені кез келген ә, ақшаның кез келген қарыздың кез келген қаржылық қар, ә, қарым қатынастың ә, арасында екі жақты міндеттемелер бар ол міндеттемелер заңмен де реттеледі ол міндеттемелер компанияның қаржылық ұйымның ә, өзінің, өзінің ішкі процедураларымен саясаттармен ә, ә, реттеледі түсінікті бізге хабарласқан көрермен бар екен тыңдап алайық ассалаумағалейкум тыңдап отырмыз сізді мысалы біздің мүмкін емес пе ыыы дұрыс нәрсе емес қалай сол өзі қаржыландырасыздар қандай пайызбен мысалға рахмет мхм рахмет енді жаңағы бұл кісі пайыздық өлшемдердің жаңағы болмайтынын иә әлі білмейді ғой толық осыған иә yeah, көрдіңіз ба халықтың арасында жалпы қаржы ұғымының өзі исламға шариғатқа сәйкес емес деген сондай бір өкінішке орай кері түсінушілік бар ол ол шын емес қаржылық қарым қатынастар ол исламның тарихында қашан әр уақытта әр болған пайғамбарымызлам оларды реттеген оларға белгілі бір заңдар мен талаптар қойған болатын қаржылық қарым қатынастар адамның о бастан бастап тарихынан бастап ең соңына дейін болатын қарым қатынастардың түрі айырмашылығы ол қарым қатынастар шариғат талаптарына сәйкес келе ма келмей ма сода ғана жатыр сода ғана жатыр егер ә, егер дәстүрлі банктер ол ұм, тек қана сіз берген сомаға ә, сомаға қарап соның үстіне өзінің белгілі бір үстемесін қосып қана кететін болса ұм. ал ислам ә, ә, банктерінде тәуекелді ислам қаржылық ұйымдарында тәуекелдерді бөлісу жүйесі бар демек мысал, қарыз алған адам объективті түрде немесе форс мажор бір жағдай кезінде алған жобасы болмай қалатын болса немесе бір қыс түсіп деген сияқты басқа бір басқа қар түсіп басқа ау ауыл шаруашылығын айтатын болсақ мысалы алатын өнімін көздеген өнімін алмай қалатын болса ол жөнде исламдық ыыы банк исламдық қаржылық компаниясы соған түсінушілікпен қарау керек ол демек өзінің клиентімен бірге тәуекелдерді бөлу керек сода ең басты мәселе сода жатыр мен сенен жаңағы өндіріп аламын деп артынан қу алмайды былайша айтқанда барлық қиындықтарды бірге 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 кәсіпкердің басынан өтетін барлық қиындықтарды бірге бөлісу деген сөз бірге бөлісу тәуекелдерді бөлісу жүйесі тәуекелдерді бөлісу ұғымы соның принципі соның қағидаты исламдық қаржыда ең басты қағидаттардың бірі болып есептеледі осыда жатыр ең басты айырмашылықтардың бірі жаңағы ол үстеме пайыз деген ә, сұрағының екінші бөлімі ә, жалпы алғанда қазақстанда қазір өкінішке орай ә, жалпы халыққа жеке тұлғаларға көрсететін исламдық қаржылық инструменттер өте көп емес сондықтан да олардың құны немесе ә, клиентке алып келгенде оның бағасы қанша болады деп дөп басып айтуға болмайды бірақ ә, енді сол дәстүрлі банктермен ә... шамалас деп айтсақ та болады мысалы бір кәсіпкер сіздерден ә, ә, исламдық қаржыландырудан үлкен қомақты қаржы алды өзінің кәсібін бастады ол кәсіп дөңгелеп кетті ә, белгілі бір дәрежеде бір екі жылдан кейін үлкен табыстарға ие болды ә, жаңағы кәсіпкер бұдан жаңағы исламдық қаржыландыруға қандай пайда түседі осы осы жердің жаңағы ара жігін айтайықшы жаңағы ыыы белгілі бір табысқа үлеске кіру деген бар иә бұл жерде Ө, табысқа үлеске кіру деген бар содан кейін шығынға кіру деген екінші жағынан да бар Үғи. ол ы бұл жерде ө, исламдық қаржының бірден бір қағидаты ол әділеттік қағидат егер ө, банк бұл жерде жаңа өзінің клиентінің партнер, ө, партнер ретінде кіреді демек партнер болса олар егер сондай серіктестік жасайтын болса ол серіктестік жалпы алғанда үлкен бір табыстарға жетіп жатса онда банк те клиент сол табыстарды өздерінің алдын ала келісілген мөлшерімен бөліседі ал егер ә, жаңағы екеуі бірге бастаған жоба ә, объективті түрде бір шығынға ұшырап жатса онда исламдық банкты қаржылық компанияда сол шығындарды бөлісуге міндетті бірге көтереді бірге бұл әділдік әділдік қой бұл, бұл әділеттік, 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 ә, жалпы исламдық қаржыландыруда ә депозит деген бола ма депозит жаңағы әрине несие деген әрине әрине депозит ә, депозит бар менің білуімше қазір ә, қазақстандағы исламдық банктер сол ә, депозиттің исламдық түрін ә, соның исламдық нұсқасын ұсынып жатыр О, оның ең басты айырмашылығы тура, ә, тура сол несие сияқты оның ә, жаңағы үстемесі немесе үстінен алатын табысы ә, белгіленбеген ол банктың сіздің ақшаңызбен сіздің ашаңызбен істейтін өзінің операциясының табыстығына байланысты болады табыстылығына байланысты болады егер банк мысалы ә, сіздің ақшаңызды соның үстіне қосып жүз теңге табыс салатын болса сіз бір табыс аласыз ол, егер мың теңге табыс алатын, одан әрине сіз көп аласыз деген сияқты ғой ол депозиттің исламдық нұсқалары түрлері бар ол тек қана бір депозит түрі емес бірнеше түрлері бар ол шектелген депозит бар исламдық шектелмеген депозит бар басқаруға берілген қорлар ретінде берілетін депозиттер бар оның түрлері бар сондықтан да исламдық қаржы депозит қабылдай алмайды екен олар ақшаны жаңағы басқара алмайды екен деген теріс ұғымды осыдан қою керек қою керек дейсіз ғой хабарласқан көрермен бар екен тыңдап алайық ассалаумағалейкум тікелей эфирдесіз тыңдап тұрмыз ассалаумағалейкум сізді тыңдап тұрмыз ассалаумағалейкум тыңдап тұрмыз қандай сауалыңыз бар исламдық қаржыландыруды қазақстан бойынша қай жақта жүргізуге болады қай жерден қай банктен алуға болады рахмет сауалыңызға. жалпы қай жерге барам, қай жерден алам, қай жерде орналасқансыздар деген сияқты саал ғой енді қазіргі кезде мен басында айтып кеткендей екі ресми банк жұмыс істеп жатыр бір исламдық ә, ә, үлкен бір ресми банк өзінің ә, жан жақты қызметтерін көрсетіп жатыр жеке тұлғаларға да заңды тұлғаларға да бизнес жобаларына да ә, депозит жаңағы жөнінде де ә, ал екінші ә, исламдық банк қазір ә, тіркелу мәселелерін бітіріп ендігі жерде өзінің жұмысын енді ғана бастап келе жатыр біз болатын болсақ біз исламдық қаржылық компания екі ә, ә, жылдан бастап жалпы дәстүрлі лизинг компаниясы ретінде қалыптасқан ә, ә, болатынбыз бірақ 2016 мың жылы осы исламдық жүйеге конвертация шешімі қабылданған болатын содан бастап біз осы шариғатқа сәйкес қаржыландырудың жолдарын көрсетіп жатырмыз сондықтан да жаңағы кісінің сұрағына жауап беретін болсақ егер сіз бизнес жобасын айтатын болсақ мысалы лизинг исламдық нұсқасы иджара деп есептеледі соны Ә, алматыда біздің офисқа келіп ә, соған ә, жаңағы заявка беруге болады осы жер толықтырып айтып кетейікші жаңағы аль сахар финанс ыы қаржылық компаниясының исламдық қаржылық компаниясына сіздерге ә, кімдер келе алады деген нәрсені қазіргі кезде ә, біздің даму стратегиямызға байланысты альсақыр финанс исламдық қаржылық компаниясының өзінің бірнеше жыл алдыға қойған өзінің даму стратегиясы бар сол даму стратегиясына сәйкес біз бизнеспен де жұмыс істейміз және жеке тұлғалар жеке тұлғаларға да исламдық қаржылық инструменттерді ұсынуға атсалысып отырмыз енді айта кететін болсақ бизнеске бізден сол баядан қалыптасып келе жатқан өте тәжірибеміз мол жаңаы мен айтып кеткен исламдық лизинг бар мысалы ол лизингті екі сөзбен түсіндіретін болсақ егер сіз бір бизнес болсаңыз сізге бір құрылғы немесе сол бизнесқа сәйкес бір ыыы немесе сол бизнестің сіздің өндірісіңізге қатысатын басқа бір нәрсе келетін болса біз Ө, сізге соны лиз, ә, сатып алып лизингке тапсырамыз жалға тапсырамыз дейді ғой жалға тапсырамыз Құх. сол сіз сол құрылғыны немесе машинаны немесе басқасын лизингтің ә, лизингке алып соның пайдасын тауып ең соңында мысалы үш жылға беріледі ә, үшінші жылдың соңында соны өзіңіздің ыы ә, меншігіңізге ала аласыз ол бір иә біреу машина сатып алғысы келсе мысалы ә, оны сіздер сатып аласыздар иә оны біздер иә шариғатта мынандай нәрсе бар өзіңе тиесілі емес нәрсені сата алмайсың деген сондай бір ә, шектеу бар демек егер біз ә, сізге машина алып бергіміз келетін болса сол немесе сол машина алуды біз қаржыландыруымызды көздейтін болатын болса ол машинаны алдымен біз өзімізге сатып аламыз соның иесі боламыз содан кейін барып оның үстіне өзіміздің Ә, ә, қосатын табысымызды немесе басқа да бір қосатынымызды қосып сізге бірнеше жылға бөліп төлеуге береміз иә соны бөліп беріп барлық төлемдерді бітіргеннен кейін ол сіздің меншігіңізге көшеді бірақ біз оны былай қолдан былай қолданба мына күні айда мына күні айдама деп біз оған шектеу қоймаймыз ә, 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 ә. егер бір объективті жаңағы мен айтып жатқан салдардың ә, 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 салдармен салдарымен жаңағы машинаңыз сынып қалатын болса сіз одан ә, ә, табатын пайдаңызды таба алмай қалатын болсаңыз немесе басқа да сондай бір жағдайлар болып қалатын болса біз шариғат тарапынан оған түсінісінілікпен қарауымыз керек демек оны сен қолдандың ба қолданбадың ба сынды ма сынбады ма бізге бәрібір осы айың төлеп бер біз оны тағы сіздің үстіңізден баспаймыз деген сияқты әңгіме ғой түсінікті иә мынадай бір сауал бар исламдық құнды қағаздар жаңағы деген жалпы осының төңірегіндегі бір түсініп тарқатып айтып бересіз ба қазір енді бұның төңірегінде көп әңгіме айтуға өкінішке орай қазір ә, кеп тұрған жоқ жағдай бірақ қазақстанның тарихында бұл болған шаруа ға. исламдық құнды қағаздары ә, солардың бір түрі сукук деп аталады ол исламдық облигациялар болып есептеледі ол арнайы бір жобаға жиналған сол арнайы бір жобаны қаржыландыруға ә, ұмтылған сол үшін шығарылған бағалы қағаздардың түрі ә, мысалы бір жаңа сайт бақшы, келемі, сіз айтпақшы мектеп салғыңыз келе ма сіз қаржыландырудың бірден бір көзі сукуп болуы мүмкін мысалы үшін сіз айтасыз мысалы осындай мектеп саламын мынандай мынандай пайда табамын сондықтан да маған 5 жылға немесе үш жылға қаржы керек сол үшін арнай бағалы қағаздар деп қазақстанда менің білуімше мемлекеттің қатысуымен сондай бір жоба болған 2015 мың жылдары қателеспесем бірақ ол мына мемлекеттік ыыы ұйыммен байланысты болды сондықтан да оның жаңағы тәуекелі де төмен болды оның табысы да төмен болды ол малайзияда орнастырылған сондай бір бағалы қағаз жалпы енді бағалы қағаздардың саны мен көлемін айтатын болсақ әрине дәстүрлі банктердің оның түрі де көп о, көрсететін бізде бұл енді құдайға шүкір ақырындап ақырындап дамып келе жатыр бірнеше мен өзім білем бір үлкен үлкен компаниялар бар қазақстанда осы біз ә, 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 ә шариғатқа сәйкес бағалы қағаз шығарамыз деген айпиоға шығамыз деген соған биржаға шығамыз деген ынталы компаниялар бар алла жолдарын жеңілдетсін ендіү мүмкіндігінше оған сәйкес ә, ә, қазақстанда заңнама бар қарастырылған сондықтан да бұл ресми түрде іске асырылатын шаруа жалпы исламдық қаржыландыруды насихаттау бір қарапайым халыққа жеткізу қаншалықты деңгейде жүргізіліп жатыр мен мысалы көп жағдайда байқай бермейді, дәл осы нәрсе туралы айтылып жатқаны мысалы ә, сіздерде ә, арнайы картаның бар екенін иә иә шынымды айтсам бүгін біліп отырмын жаңа мен айтып кеткендей біздің компанияның бірнеше жылға қойған арнайы стратегиялық жоспарымыз бар сол стратегиялық жоспардың үлкен бір бөлігі осы исламдық қаржы турасында ақпаратты мүмкіндігінше ә, кең ауқымды кең, ә, кең аумақта тарату және соның сол ақпаратты дұрыс тарату болып есептеледі сол төңірегінде біздің компания өте үлкен қазір ә, шаруаны іске асырып отырмыз біріншіден ә, бұл енді қазіргі 21 бірінші ғасырда информациялық технологиялардың ақпараттық технологиялардың ғасыры деп аталады ғой сондықтан да біз интернеттен бастадық бірінші біздің it платформамыз дайындалып жатыр ең басты қылып біз өзіміздің сайтымызды аштық сайтта аль сахар ыыы деген өзіміздің сайтымызда арнайы осы исламдық қаржы турасында ақпарат беретін ол не қандай түрлері бар кімге кімге болады кімге болмайды деген әңгіменің төңірегінде әрбір көрсететін әрбір өзіміз іске асыратын инструменттің төңірегінде мейлінше діни тұрғыдан болсын немесе қаржылық тұрғыдан болсын түсіндіретін сондай арнайы кітапхана қалыптастырып жатырмыз қазір кітапхана оның үстіне біз енді мына қазақстанда қазіргі жұмыс істеп жатқан ең жақсы мықты деген исламдық порталдармен өзіміздің жұмысымызды нығайтып жатырмыз солармен қосылып осы исламдық қаржы төңірегінде бірнеше лекция оқыдық бірнеше семинар жүргіздік тіпті оның арасында мына мемлекеттік ұйымдарға да барып керек болатын болса осының ұғымын түсіндіріп жатырмыз мына жоғары оқу орындарымен қарым қатынасымыз бар қазіргі біздің осы компанияда жұмыс істеп жатқан мамандарымызды ә, қайта қайта шақырып жатыр келіп түсіндіріп беріңіз лекция оқып беріңіз түсіндіріп беріңіз деген сияқты арнайы өзіміздің ә, клиенттерімізге жалпы мына бұқара халыққа ә, арнап ә, осы жеңіл түрде жеңіл тілмен түсіндіретін роликтер шығарып жатырмыз қазір исламдық қаржылық деген не мысалы иджара деген не карточка деген не оның қандай айырмашылығы бар қайырымдылық деген исламдық көзқарасына не деген сияқты соның барлығын айтып жатырмыз ол ол өте иә кешірім сұраймын ол, ол өте үлкен ауқымды жұмыс ол тек қана бір мекеменің тарапынан атқарылатын жұмыс емес ол жалпы ә, осы қазақстандағы исламдық қаржылық секторы барлығ бірге жұмылып қана анасенен іске асатын сондай бір мәселе рахмет жауабыңызға тағы да бір хабарласқан көрерменіміз тыңдап лайық ары қарай жалғастыратын боламыз ассалаумағалейкум тыңдап отырмыз ізд ізде араыық бареді бігетехникалатынамилиондақандай шарашылықауылшарашылығ бізге ш милиондай а кредит крк едіеникаалға шаруашылығымыз бар еді бізде соған қандай көмек бере аы рахмет сауалыңызға біріншіден бұл көрерменге және бұл сияқты көрермендерге айтарымыз енді алла қайырлысын берсін сіздердің істеріңіздің бастамаларыңыздың енді ауыл шаруашылығы төңірегінде мәселе бұл біздің іске біздің қызметіміздегі бір бөлек жатқан арнайы мәселе арнайы бағыт әрине біз ауыл шаруашылығымен жұмыс істейміз біздің портфельде ауыл шаруашылық жобалары бар біз оларға трактор комбайн немесе басқа алып берген жөндеріміз тағы да бар оны жаңағы бұл көрермен және бұл сияқты басқа көрермендер бірінші Ә, кезекте сол жаңағы мен айтып жатқан исламдық лизингке жүгіне алады сол исламдық лизинг арқылы өзінің ә, керекті ә, жаңағы машиналарын комбайнларын құрылғыларын сол арқылы ала алады ә, содан кейін мына ә, мемлекетпен жаңа айттым ғой біз өте мықты тығыз жұмыс атырмыз. мына қазагрофинанс деген сияқты немесе соның жүйесіндегі жүрген ә, ауыл шаруашылығын дамытушы мемлекеттік қорлар бар арнайы сол мемлекеттік қорлардың ә, бірден бір агенттеріміз біз өзіміздің тарапымыздан бірақ а ол ақшаны басқа қорлар сияқты мына дәстүрлі түрде бермей исламдық шариғатқа сәйкес түрде беруге қазір өте үлкен жұмыс жасап жатырмыз құдай қаласа осы жылы ауыл шаруашылы ауыл шаруашылығын дамытудың арнайы осындай бір бағдарламасын дайындап жатырмыз қазір бірақ соның өзінде де мына жаңа мен айтып кеткендей оны күтпей жатып егер лизингке алатын өзіңіздің бір жобаларыңыз бар болса оған сәйкес бизнесіңіздің жақсы бір үлгісі бар болатын болса онда қош келіпсіздер көрейік жаңағы өкінішке орай қазір осы жерде отырып мынандай баға болады мынандай шарттар болады деп айта алмаймын ол жобадан жобаға өзі реттелетін шаруа оны келіп біз алдымен сіздің а, не керек не үшін керек ә, ертеңгі күні қандай мәселе болады екен деп соның барлығын әм, көзіміз жеткізіп саратау арқылы ғана өзіміздің үлгімізді береміз енді кадрдан тыс жаңағы режиссер мырзалар бізге айтып жатыр жаңағы сіз айтып өткен мекен сосын сіздің сайтыңыз жаңа қалай аталады соған көп көрермендерден жаңағы сауалдар келіп жатқан көрінеді тағы да бір мәрте қайталап айтып өтсеңіз ү дабю аль нүкте деген сайт аль деген енді жазуын өзіңіз орысша uh -huh. да қазақша да гуглға немесе басқа интернетке енгізсеңіз табасыздар екіншіден қазір ә, біз арнайы мына мен бағана өзіңіз кішкене айттыңыз ғой біз арнайы мынандай исламдық карточкаларды ә, ә, шығаруды бастадық Осы, осыдан бір екі ай бұрын бұның өзінің бөлек сайты бар бұның неге исламдық екені ә, бұның артықшылықтары деген сияқты бұл ы ә, исламик нүкте кз сайтында ә, барлығы айтылған go исламик деп тұрады енді қазіргі 21 бірінші ғасырда ә, yeah. ы ә, кішкене осындай бір жаңа терминология қолдануға бет бұрдық сондықтан да біздің компаниямыз турасында оның тарихы турасында он жеті жыл тарихымыз бар біздің ыыы ә, соның барлығының ә, жалпы ислам қаржысы ә, турасында ақпарат алғыңыз келетін болса осы аль сахр нүкте кз сайтына барып сол жерден танысуға болады түсінікті бізге хабарласқан екі бірдей көрермен бар екен қазір тыңдп алайық тыңдап алайық әры қарай жалғастырамыз ассалаумағалейкум тыңдап отырмыз сізді Ассаламу алейкум. Қандай сауалыңыз бар? Ә, ана, бұл мына ә, Алакөл ауданынан, Шыраудан қабырластырмын. М-м. Мына неге ә, залог кепілдеме қойылма? М-м. Ага, рахмет, рахмет сауалыңызға. Ә, келесі, келесі сауалтымда балайқ бірден. Ассаламу алейкум. Уа алейкум. Мен ойладым, медресе алайын деген ниетпен соны қажаландырсадар ма? Ага. Алейкум. ага екінші сұрақ енді түсінікті шығар иә екінші сұраққа жаңағыдай біз жауап yeah. бердік mm -hmm. негізі олан жағыс, ол жаңа сол мектеп медресе немесе mm -hmm. басқа оқу орындары бизнес жобасы ретінде танылатын болса ал егер ол бір қаржылық өм, немесе қайырымдылық сондай бір жобалар болатын болса оның кішкене жөні бөлектеу болып есептеледі біз, біз қазір исламдық қаржы төңіресіне енді әңгіме тартып жатырмыз да екіншіден жаңағы кепілдеме mm дейді -hmm. кез келген банкке баратын болсаңыз міндетті кепілдеме бар исламдық мысалы біздің компанияда міндетті кепілдеме деген түсінік жоқ жалпы егер сіздің жаңа қаржылық жағдайыңыз келмей жататын болса басқа бір қоятын кепіліңіз болса онда жетпей жатқан қаржыңызды сонымен толықтыруға сіздің құқығыңыз бар жоқ емес бірақ міндетті түрде бізге келе салып егер кепіліңіз болмаса келмеңіз деген әңгіме тағы да жоқ лизингте исламдық лизингта иджарада ол кішкене оңай өйткені жаңағы исламдық лизингтің нысанасының өзі кепілге келеді да өйткені ол біздің меншігімізде жатады сіз оны екі үш жыл қолданасыз соның өзі бізге кепіл мысалы үшін бірақ оны сіз өзіңіз қолдана бересіз ал міндтміндетті түрде міндет оның үстіне тағы да үйіңді қой басқасын қой деген әңгіме жоқ ол бірақ сіздің қаржылық нәтижелеріңізге өте тығыз байланысты мәселе біраз адамды мына нәрсе қызықтырып жатыр да егер ә, жаңағы пайыздық үстеме болмаса пайыздық өлшемдер болмаса бұл қалай ақтайды өз өзін қан, бұдан қандай пайда деген сияқты өте орынды өте орынды сұрақ, ө, өте сұрақ ө, бұл сұрақты мен екіге бөлгім келіватыр біріншіден пайыз деген мен мына барша халыққа айтқым келеді пайыз деген біріншіден ол ә, ол математикалық ұғым бірдеңкенің жүз теңгенің он пайызы он теңге деген сияқты әңгіме ол өзімен өзі пайыздың өзі пайыздың өзі шариғатта жаңағы математикалық функция ретінде ол қарам болып табылмайды соны түсіну керек адамдар кез келген нәрсе пайызбен өлшіледі мысалы үшін ода тұрған ештеңке жоқ бірақ ол ақшаға үстеме ретінде келген кезде сол арқылы бекітілген нақты пайыз болатын болса сол кезде ол риба болып есептеледі де шариғатқа сәйкес үлкен күнәға жататын амалдардың біріне келеді сондықтан да шариғатта осы үстемеге пайыздың өзіне емес пайыздық үстемеге ә, бекітілген пайыздық үстемеге ә, тыйым салынған шаруа соны рива дейді үм. оның өзінің белгілі бір нышандары бар оны енді түсіну керек ол оңай шаруа емес әрине ә, жалпы халық енді екінің бірі оны түсіне бермейді бірақ үм, бізге келсеңіздер біз мүмкіндігінше сіздерге ә, соны түсіндіріп беруге тырысамыз екіншіден ә, біз қалай пайда көреміз исламдық қаржылық компаниясы болғандықтан исламдық қаржылық компаниясы болғандықтан ә, біз ә, инвестициялық немесе ә, сауда саттық операциялардың қаржылық түрін жасау арқылы пайда табамыз жаңа о баста айттық қой мысалы ә, егер сізбен біз бірігіп бір жобаны іске асыратын болсақ ол жоба қанша табыс табылады, табылады бұл инвестициялық жоба болып есептеледі содан біз бірге ы ә, алдын ала алды келісілген бойынша екеуміз пайдамызды көреміз сіз өзіңіздің пайдаңызды көресіз мен ол пайда ол ә, жобадан өзімнің пайдамды көремін Жаңа сол жаңағы пайданың үлесі негізі қалай бөлінеді ол осары... ол ол өте әртүрлі ол жаңағы сіз тек қана бір жалпы бір идеямен ғана келсеңіз ол үлесі әрине біздің жаққа көбірек болуы мүмкін бірақ егер бұл дайын жоба тек қана кішкене сәл пәл қаржы жетпей ғана болатын болса әрине үлкен үлес болады деген сияқты ол жобадан жобаға өте қатты ауысу өте қатты өзгеруі мүмкін бірақ әрине қаржы беріп жатқан жағдайда енді оны елуде елу жетпісте отыз деп оны бөліп кесіп айта алмаймыз ол әрбір клиентке байланысты оның алып келген жобасына байланысты сондай үлес бірақ бұл жерде айтатын мәселе бар егер біз табысты бөліссек сізде бізде мүмкін болса егер бір жам, жаман сценарий болып жатса шығынды да бөлісуге дайын болуымыз керек тура сол үлесте м сондай мәселе түсіндіңіз ба егер мен көп табыс болатын болсам шығын болатын болса мен көп шығынды да көтеруім керек керісінше егер сіз мысалы клиент ретінде 90 процент табыс та алатын болсаңыз егер шығын болып жатса тоқсан процент шығынды да сіз өзіңізге өз мойныңызға алуыңыз керексіз сондай мәселе бұл әділеттік шариғатта исламдық қаржылық қарым қатынастардың әділеттік принципіне жатады сіздер енді мысалы біреуге қаржы бердіңіз иә оның жақсы бизнес жоспары бар болашақта жаңағы көтеріліп кететін үлкен бір биік белестерге жететін адам екені көрініп тұр бірақ жаңа шаруаларында бір қиындықтар туындап жатса сіздер де мүдделісіздер ғой оның бірге өсіне дамуына сіздер оған кәсіпкерге көмектесесіздер ме жоқ әлде сырттан бақылап отырасыздар ма жалпы осы жердегі бір біз ақшаны бердік болды ары қарай жаңағы өзің көтеріл ма жоқ әлде бір ортада бір байланыстар бар ма деген ғой мысалы қараңыз жалпы былай бұл біздің ә, арамыздың келісім шартына байланысты егер келісім шартқа сәйкес біз қаржылық қаржыландыру компаниясы ретінде сіздің күнделікті жұмысыңызға араласып немесе оның үстінен қадағалау жүргізетін сондай бір ә, келісіміз бар болса біз міндетті түрде оған қатысамыз егер о ондай келісімдер жоқ болатын болса біз оған қатыспаймыз жаңағ сіз айтпақшы сырттан бақылап отырамыз бірақ Үғы. жоба неге тоқтап қалды немесе неге шығынға ұшырап ватыр дегенге оған көз жеткізуіміз керек міндетті түрде ол объективті тұрғыда пайда болған шығын ба немесе сіздің жаңағы өкінішке орай жаман басқармаңыздың арқасында пайда болған шығын ба мүмкін сіз ақшаны алып басқа жаққа жіберген шығарсыз ұсы. соның нәтижесінде шыққан шығын ба деген сияқты енді ә, адам көп қаржылық қарым қатынастар көп ниет ниет көп қой сондықтан да оның барлығын бір ретке келтіріп тек қана былай болады деп айта алмаймыз ол біздің екеуміздің о бастан келісім шартымыздың соның ішіндегі шарттарға байланысты а енді біздің ұ, ең жоқ дегендегі көрсететін көмегіміз, егер бұл объективті түрде бұл ұ, ұ, жоба тоқтап қалса немесе қазір уақытша бір пайда бермей жатса ең жоқ дегендегі біздің көрсететін көмегіміз сол уақытта біз, сіз, біз сізден төлем алмаймыз сол уақыттың арасында ертең қайтадан пайда көрсете бастады ма сол кезде қайтадан келісілген үлгі бойынша үлгіге сәйкес біз сізден ә, жаңағы өзіміздің үлесімізді алып отырамыз иә yeah, келісілген үлесімізді аламыз иә yeah? yeah. енді ә, мына нәрсені айтып өтейікші жалпы ә, қаржы алғысы келеді үлкен іс бастау үшін бір адам бір жас ерекшеліктерінде шектеу бар ма жалпы одан кейін сома мәселесі қаншадан қаншаға дейін жаңағы алуға болады миллиондармен есептеледі ме қалай істеді? ол былай ғой негізі ыыы енді біз өзіміз айтатын болсақ оның жасына шектеу жоқ енді әрине ол енді зейнеткер болса мысалы ол зейнеткер болса бірақ оның жақсы жобасы болса зейнеткер болып тұрып жақсы бизнесмен болса неге келмеске неге біз оған көмектеспеске Ұға. ол бір екіншіден оның жасына жынысына басқасына біз көңіл аудармаймыз негізі енді ол әрине он сегізге толған кісі болу керек жоқ дегенде ә, өзінің ісіне өзі жауап беретін екіншіден ыыы жаңағы сіз барлық мәселелер айналып келгенде ә, жобаның табыстығына байланысты тікелей байланысты сіз айтып отырсыз жаңағы қандай сомма деп отырсыз бір жоба бір теңге алып келуі мүмкін бір жоба 10 миллион алып келуі мүмкін одан да көп алып келуі мүмкін сондықтан да бір жобаға бір теңге керек болатын болса бір теңгелік жобаға әрине біз миллион бере алмаймыз дұрыс қой енді ол кәдімгі миға қонатын мәселе егер сіз бір теңгелік жобаны алып келетін болсаңыз бірақ ол үшін миллион сұрап тұрсаңыз бәлкім тоғыз мың тоғыз ә, жүз тоқсан -99 тоғызы басқа нәрсе керек шығар деген күдік тууы мүмкін дұрыс па ал 10 миллиондық жоба 10 миллиондық қаржылық ә, қаржыландыру алады сол өйткені ә, бұл енді исламдық қаржы бұл төңірегінде бұл ә, бұл тұрғыда дәстүрлі банктерден немесе дәстүрлі қаржылық қарым қатынастарынан бір қатты ерекшеленді деп айта алмаймын өйткені ә, тағы қайталап өтейін ә, тәуекелдерді басқару жүйесі исламдық ә, ыы ә, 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 қаржыда өте жоғары өте оның сараптауынан өту ол тиіс ол шариғатқа сәйкес нәрсе сен он көзді жеткізіп барып оның дұрыс халалдығын біріншіден жаңағы айтпаған екіншіден оның басқа ыыы ол кісінің өзі туралы бизнесі туралы ақпарат жинауың тиіссің сен ол шариғатта белгіленген нәрселер ол жаңағы жаңағы көзді жеткізіп барып дегеннен шығады ы белгілі бір дәрежеде соның барлығын толық зерттеп зерделеу үшін ыыы жалпы осы сферада біздің елімізде мамандар білікті мамандар білімді мамандар жеткілікті ма қазір сіздің көзқарасыңызда 2009 жылдан бері м менің енді ыыы байқағаным бойынша жылдан жылға осы исламдық қаржылы қаржы төңірегіндегі мамандардың саны өте жақсы үдеумен өсіп келе жатыр ыыы жаңағы алдын ала айтқан халықаралық ұйымдардың ұйымдастыратын семинарлары форумдары арнайы сертификация бағдарламалары арнайы Ө, мамандық ә, деңгейін көтеру программалары халықаралық университеттердің бізде ашқан ә, ә, арнайы бағдарламалары соның барлығы жалпы өзінің ә, пайдасын алып келе жатыр ол рас сондықтан да жыл сайын исламдық қаржыда жаңа мамандар қосылып келе жатыр бұрынғы мамандар одан да мықты маман болып келе жатыр одан да басқа мысалы ә, доктор PHD, немесе мастер немесе басқа сертификаттарды алып атқан адамдар азаматтар көп оның үстінде мына біз сияқты ыыы ә, күнделікті ә, жұмыста ә, белгілі бір тәжірибе алыпжатқан адамдар да өте көп сондықтан да бұл қазақстанда маман жоқ деп айта алмаймын маман бар олардың саны жыл сайын өсіп келе жатыр бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар екен тыңдап алайық ассалаумағалейкум тыңдап отырмын сізді жее тұлға ретінде қалай қаржы алуға болады оны білін деп едінетінде болады тұлғаретінденлғбоы енді бұл жерде мен ә, ә, бұл сұрақ әлі көп рет тууы мүмкін әртүрлі үлгіде сондықтан да мен о бастан айтып кетейін а -а. Ә, жаңағы біздің даму стратегиямыз деп үшінші рет айтып жатырмын ғой соған сәйкес тек қана бизнеске емес тек қана заңды тұлғалар емес сол сияқты жеке тұлғаларға да исламдық қаржылық қызметтерді көрсету бізде қарастырылған бірақ өкінішке орай заңнаманың кейбір ерекшеліктеріне жаңағы салықтық жүйенің кейбір е... ерекшеліктеріне байланысты ертеңгі күннен бастап ол ашылады келіңіздер деп біз тағы айта алмаймыз бірақ ол даму үстінде содан біз ойланып ұл қарадық та ең бірінші енді көп бұқара халық қолданып жатқан не қазір ол банктік карталар банктік карталар деді сондықтан да соның исламдық үлгісін ашуға біз ниеттендік осыдан бірнеше ай бұрын жаңа көрсетіп кеттім мына аль аль жаңағы осы арнайы карточкасын біз аштық бұның қызметі аль Арнай арнайы карточканы аштық бұның қызметі бұл жердегі жатқан сіздің ақшаларыңыз олардың қолдануы барлығы шариғатқа мүмкіндігінше сәйкес келеді оның енді қазір айта беретін болсақ оның артықшылықтары өте көп оны жақсы бір ыыы ө... ең негізгі негізгі деген артықшылықтарын айтыңызшы негізгі негізгі деген артықшылығы бұл ө, біріншіден ө, бұл карта тегін шығарылады бұл картаға жылдық ешқандай сияқы төлемейсіз екіншіден ө, қазақстанның кез келген банкоматтарында бұны қолдануға болады және көбісінде ө, сіз жаңағы өз қаражатыңызды тегін банкоматтен ала аласыз үшіншіден үлкен қалаларда бұл қолма қол жеткізу үш төрт күннің ішінде төртіншіден егер жаңағы діни жағын қарастыратын болсаңыз ыыы бұл сіздің қаржыңыз ыы ешқандай риба операцияларына қатыспайды қатынаспайды ол бөлек өзі тұратын мәселе төртіншіден бұның қолдануына жаңағы құмар ойындары алкоголь магазиндері темекі сияқты жерлерде бұны қолдана алмайсыз оған шектеу қойып қойған үшіншіден біз бұны қазір ары қарай дамытып жатырмыз біз ә, бұл картаны ендігі жерде игілікті істер картасы ретінде қылып жатырмыз бұның үстіне қосылатын жаңағы бонус ретінде кэшбекті біз қайырымдылыққа сіздің атыңыздан автоматты түрде әр ай сайын жіберуге сондай бір жаңа жүйе құрдық осының картаның жаңа түрі шықты игілікті карта игілікті істер картасы деп демек сіздің садақаңыз былай айтқанша автоматты түрде әр әр айда сіздің атыңыздан аударылып тұрады Ә, белгілі бір фондқа ол фондтың жаңағы ә, өзінің бір ә, ресми статусы бар уахф деген фонд ол президенттің ә, елбасымыздың ә, инициативасымен жаңағы ашылған фонд болатын ә, және ә, соған жібер демек кез келген адам күнделікті өзінің ыыы ә, жаңағы қаржылық операцияларын жасау арқылы ешқандай уақытын бөлмей ешқандай соған арнай барып етпей бірақ қайырымдылыққа қатыса алады сондықтан да бұл карточканың жалғасы бар түсініп жатрсыз ба сол жөнінде жаңағы мен кісіге айтайын дегенім бұл ең басты аға біздің бастаған осы жеке тұлғаларға деген қаржылық исламдық қаржылық, қаржылық, қаржылық қызметіміз құдай қаласа бұны ары қарай да дамытамыз енді осы карточка төңірегінде құдай қаласа алла нәсіп етсін бізге біз бұны жаңағы исламдық несиелік картаға дейін жеткізуіміз керек біз соған мүдделіміз сол кезде кез келген адам осы карточканы төңірегінде исламдық несиені алуға құдай қаласа жетке бірақ оған біз қазір үлкен жұмыс істеп жатырмыз сәл шыдамдылық танытыңыздар осы карточкамен бірақ бүгінгі күннен бастап қолдана аласыздар деген әңгіме ғой рахмет енді ә, соңғы сұрақ болсын қысқа да нұсқа жауап беріп өтсеңіз мысалы мынадай бір жағдай орын алды дейік сіздерден қаржы алды артынан қайтарғысы келмейді не үшін білмеймін адам адами фактор мысалы ондай жағдайда қалай болады ә, бұл бұндай себебі қазіргі дәстүрлі банктердің көбінің ұшырасып жататын мәселесі де бұл иә yeah, әрине ол тек қана дәстүрлі банк емес кез қаржылық ұйымның ә, yeah. алдына қойылған проблема негізі егер адам обастан ә, о бастан ниеті түзу болмай исламдық қаржылық компаниясы болсын банкісі болсын немесе дәстүрлі банк болсын ақшасын алуын қарызын алу алып алып содан кейін төлемей жатып қашып бір жүрген жағдайлар болса ол кәдімгідей жаңағы біздің ә, заңғы заңды заңғы тұрғыда заңға сәйкес ол кісінің үстінен жасайтын арнайы процедуралар бар түсінікті демек барлығы заңмен шешіледіде тек қана заңның аясында студиямызға келгеніңізге сұхбат бергеніңізге үлкен үлкен рахмет үлкен тақырып үлкен тақырып алдағы уақыттарда тағы да қайтып сізге үлкен рахмет құрметті көрермен маңызды мәселені осымен аяқтаймыз келесі кездескенше аман сау болыңыздар